бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Ассаламу алейкум құрметті көрермен. Бүгін сәуірдің 9-ы 2017 жыл. Көптен бері кездеспегеніміз көп болды. Аға, енді деген біраз жол жүріп келдіңіз. Бәріміз естіп отырмыз, білеміз. Осы сапар туралы айтып кетсеңіз. Армысыздар, енді тыңдаушым жамағат. Бір жаңа мына мәуілтай құтты болсын деп айтамыз, себебі қанша бір неғылған менде табиғаттың, жаратылыстың біздің өткен тарихымызды ол бәрі өзгертпейді, өзгермейді, ол сол қалпына бәрі түбі келеді. Мына қазақ осы бұлайды көкек деп айтқан шақырушы. Яғни осы айда пайғамбарымыздың туылған айы, себебі мына хижрамен ешқашан да ол күн есептелмейді. Хижраның ішінде күн болуы мүмкін емес. Күн болмаған жерде ай да толық болмайды. Сондықтан мынау айналып келгенде мезгіл айменен өлшеледі. Ол мезгілдің бәрі осы григорианменен есептеледі. Ал хижра деген енді ол жылдың есебі. Мына ораза осы айналған ақыреттіңмен байланысты. Біздің әрбір жылымыз осы ақыретпен негізделіп, хижрамен негізделіп отырады. Енді бұл бір дерек. Енді баста мен енді неге аяқ астын осындай жолға, сапарға шығуға болды? Мына Құдайдан үкім түсті, сол жолға шығасың деген аруақтарын жеткізуменен. Негізі қандай қалада болып келдіңіз? Енді бұл үкімнің, бұл жолға шығудың бір себебі не? Мына бұрын бәрі мына ата жолына байланысты кезінде ауылдың мөрашымен байланысты үлкен бір хикмет пайда болды. Құранның үні пайда болды. Құранның үні пайда болды. Сол Құран үрінің арқылы мына аққұм сұңқарлар халықты оята бастады, бата берді. Сол батаға қызығушылық болды. Осыдан ел билеушілер де мына қанша осы имам молдалардың өзі кезінде тыңдады. Бірақ енді сол енді бұл да бір ерекше аяқ астынан қазақ халқын осындай ешқандай бір я шариғат ұстанбаған, я ешқандай не жоқ, аяқ астынан өзі бір пайда болды да. Сол бір көктен түскен бір нәрсе болды да, жоғалмайтын. Бірақ кейіннен осы батаның үні, сол уақыттарда енді көрдіңіз ба, батаның үні болған кезде қазақ халқында сол кезде біз үлкен бір қиындық жағдайда болды. Мына астананы салу бәрі сол кезеңде де болды ғой. Сол уақыттарда мынандай қазіргідегідей апат не болды ма, естіңдер ма? Шегірткені қатап егін жеп кету, сол кезде Алла тағала керінше берекет те берді. Мына қазақ халқында біз осы аяғымыздан тұрып осындай бір астананы салуға, осындай бір күн шаруасын дамытуға ата жолымыздың үлкен бір үлесі болды. Сол халықтың көтерілгенінен, сол құдайшылдық болды. Сол уақыттарда ауа райы да барлық жағдай жақсы болды. Мынандай су апаты деген, тосынан шығын деген ешқашан да, от апаты өртеніп кетудің болған жоқ. Сонан кейін міне қалай осы ата жол сотталды, мына Құранның үні жоғалып кетті. Ол уақытта халық та риза болды. Халық та риза болды. Халықта да сол берекет болды. Көрдіңіз ба, осындай бір жағдай болды да. Енді болды мына партиялар бір бірінің өзіне араласты, бірақ біз қырғыз елінде жаңағы не болмағанның өзінде бәрін осы ата жолы аруақтарын көтерумен байланысты болды. Сонымен бірге енді кейіннен мына батадан Құранның үнін жоғалды. Құран үнін жоғалды деген осыны жоғалтқан осы мына қалай осылай мына шариғат жүрген аққулар, сұңқарлар қалай осыдан ата жол зерттелмей қалды. Яғни мына діншілердің бүкіл нелерінің назарынан тыс қалды да, діншілердің бұл керінше жаңағы діншілердің пайымдауымен бұл деген секта, бұл деген не, құдайдан ешқандай құдайшылығын серік қосу деді. Яғни серік қосу деген сөз Құранда я басқа жерде ешқандай дәлел жоқ деп. Бірақ айналып келгенде бүкіл Құранда барлық да өліктерді сөйлестіремін деп осы қазақтың осы құдайшылығын айтып тұр да. Енді сөйтіп жүргенде бұл бірақ ненің батаның үні, Құранның үні толық жоғалған жоқ. Сол біздерде болды. Біз шамалы ғана топ болдық. Осындай мына Құранмен жалғану арқылы бір хикметтер не болады да, былай бір хикмет болғанда бір шағын нәрселер болып жатты да, жалпы қазақ халқына бойынша мына Құдайдың хикметі жоғалып кетті. Құдайдың хикметі жоғалғаннан кейін керісінше мына қарма қарсылық, мына апаттар нелер басталды. Осылай болды. Енді қазіргі осындай бір бір сынақтар болды. Енді оны былай кейін мен жазып айтып түсіндіре беремін. Құранның үнін жалға осы сарықаға келуге тура келді маған. Яғни Құран үнін жоғалтпау керек, қалай да осы бір аққұм сұңқарлар дайындау керек болды. Осы жерде біз аққұм сұңқарлар дайындадық, Құранның үні пайда болды, Құранның үнін жалғанды. Сол деректер бойынша біз қазір ел биліктің өзін мына рухани рейтинг жасау дәрежесіне жеттік.
бұл әлі біз әлі әлсізбіз, бірақ сырттан қарап отырып қазір ел биліктерінің сырттар рухани жандық жағдайы қалай, ол сол өзінің орнына сәйкес келе ме, рухани дәрежесі келе ме, ол ашықтан ашық сайтта жазылып жатыр мінекей. Сонда кез келген осы санменен, мына біздің аққу сұңқарларымыз кез келген санменен Қазақстанның қай жерінде болсын соған нақты мына жандық туралы дерек алатын жер жеттік. Енді жеткеннен кейін осы қазір ата жолында қазір 90% осы батаның үні жоғалып кетті, Құранның үні. Енді осыны маған үкім келді, осыны енді таратасың, әр жерден сол аққуларды оятасың, сол Құранның үніне жалғайсың, сонан кейін бар Алланың үкімі түседі, жерден нұр шығады, қайттан біз бұрынғы сол берекетті заманға оралуымыз керек. Қайда барайын дедім, бірінші батысқа бар деді. Батысқа бар деген себебі мына Ақтөбе облысынан бастады деді. Ақтөбе облысынан неге басталу керек? Ақтөбе облысында онда алдында біздің ана жазып ескертіп жатқан жарты жыл бойы күні бұрын бізге хабарлар беріп жатырмыз, ертең шегіртке шығу керек, шегірткемен көп егін жоғалады деді. Сосын аптық мына ораза айында шілде аптап ыстық болады, аптап ыстықта егіннің жарты жоғалуы мүмкін. Сосын тағы әртүрлі енді тосыннан апаттар көп қой. Сосын бір жағынан көп жағдайда осы Ақтөбеден пайда болды кеше мынау бүлікшілдік, жастардың осы азғындау. Сонымен Ақтөбеде бұны бұл осындай жағдайдың осын тылсымнан қуат келу керек, халыққа ояну үшін, халықтың есін жиғызу үшін, яғни ақты көбейту керек. Ол себебі ол жерде біздің айналып келгенде әлемнің іздеп жүрген құт пайғамбар Мәлік Сыдық дейді, Салих пайғамбар дейді, ғойсыл қаратамыз сол жерде. Сол ғойсыл қаратам басында тастардың өзінен өзі көбейетін жер бар. Сол ғойсыл қаратамыз басын көтеру керек. Онан да басқа тағы аманаттары бар. Мен соны енді әкімшіліктермен мына Құдаймен арадағы сауда кезінде Мұса пайғамбар сол сауда жасауға, саудаласуға, егер де осындай осындай аруақтардың аманатын орындайтын болсаңдар, Құдайдың уәдесі бар. Осы Ақтөбе облысында қазақ жалпы қазақ елі бойынша ең бір берекетті облысқа айналдыруға болады. Сөйтіп біз дәлелдеуімізге болады деп сол мақсатпен бардым. Сосын онан кейінгі тағы бір мақсатымыздың біздің қазір бір Алланың берген хикметі мына маңдай көзді ашу деген, яғни осындай ордаларды көкпенен, жұлдыздарменен, жермен жалғанады. Өйткені зікір арқылы адам жан ғылымменен әркім өзінің тағдырын көруге болады. Кез келген ол міндетті түрде ол ақын сұңқар болуымыз, кез келген пендеге, келген діншіге осыны үйрету, көрсету. Сонан кейін мына Құранның үнінде жалғау, Құран үні арқылы кез келген мына ағылдың ашылған аққу сұңқарлар мына Құран үні арқылы кез келген адам сырқат белгісін қояды, кез келген мына осы атымен фамилиясыменен соның нақты несін айырып бере алады. Осындай сонан кейін барып, онан кейін мына бата, ол өткен ол жоғары дәрежесі. Бата қазір жоғалып кетті, сол таза жұрттың тағдырына хабар беретін бата алып беру, бұған енді осы арқылы біз әлемге түбі танымал боламыз. Яғни алғанда Құранға жалғау болды мақсатым. Сонымен мен енді Ақтөбеге барып бірінші мешіттен бастадым. Үлкен бас мешітке барып сол кіріп, бас имам жоқ екен, наиб имам отыр екен, сол менің уақытым жоқ деді, асығысым деді. Асығыс болсаң айналайын, әуел бас киімің түзе, сен бұл мешітте отырсың деп. Бас киімсіз отыр ма? Иә, бас киімсіз жалаң бас отыр. Сонан сұрақтар қойып, сөйтсем олар мені кінібімен қорқытқысы келді, анау деді. Мен енді оларға айтамын, сіздер енді қазір жарайды мына дінді масқап дейсіңдер, сендер мешіттің ішіндегі ғана жауап бересіңдер дедім. Яғни ол сізді қабылдамады. Иә, мешіттің ішіндегі ғана жауап бересің, ал мешіттің сыртындағылар кім жауап береді? Қазір осындай бүлік болып жатыр. Қаншама осы бәрі өзіміз туған туысқандарымыз ғой. Сондықтан біз бірігейік дедім мен оларға осыны. Бірігейік енді. Ата жол жамандап болдыңдар. Әруақ жоқты, бәрі оның бар екенінде бәрі халықты сендіре алмадыңдар жоқтығына. Енді айналып келгенде халық сол өзінің несін іздей бастады ғой. Сол қазір қарап отырсаң қаншама анау шабуыл жасап жатыр екен, Бекқұл әулиенің басындағы енді қайта қайта жұлып алып тастап жаңағы дінші фанаттар да. Енді солардың бәрін қазір Бекқұланың басын бәрін мынау зираттығы жас зираттарды ғой жауып жатсыңдар. Осылардың бәрін енді әкімшілікпен сендер бірге қосылыңдар, мен әкімшілікке сол сөйлесуге келдім десем, ақырында сен оны қайдан білесің деді. Мен пайғамбармен кездессем, сол пайғамбар ол мүмкін жын шығар деді әйтеуір. Ал мазақ қыла бастады да сонымен көңілсіз онан әкімшілікке бардық. Енді бұл жерде қандай мынау мен айтып жүрмін, перлік жүйе бар ана қазақ халқында. Перлік жүйе деген сөз біздің қандай да болсын мынау жоғары рухани жете санаға шығатын жолдың бәрін жауып қойған. Мейлі ол мынау тарихшы болсын, мейлі ол әдебиетші болсын, мейлі ол дінші болсын, осылардың бәрі әбілістің есімімен жылы. Ол өзінен өзі қазір тарихты зерттеп жүргеннің өзі соны мысалы аян уақиға жалғанатын жолын көрсетсең ол бір қарсы болып шығады. Философтардың өзі анаған өте алмайды.
өткізуге, яғни біздің біліміміз, бүкіл неміз негізделіп қалған. Сондықтан мына соның бәрі қалай келіп кетті? Соны мына ел биліктің мына екіжік саясаты. Мына бір жағынан ой ата дәстүрді қолдайды деп жаңағы ойын той есебінде өткізеді де, қалған уақытта мына гендерлік саясат дейді, біз әлеммен бірге болуымыз керек, бізге сол әлем қандай болса біз де солай өмір сүреміз деген неге соны негізделді. Яғни рухани оны бір шеңберленіп қалу дейді. Бұл шеңберленіп қалу біз алдын ала белгілі, ол әкімдердің тіптен ол әдейі істемесе де ондай нәрсені қабылдамайтыны белгілі. Бірақ сонда да бұл неге бұл тарихта қалсын, бұл белгі болып қалсын, кейін бұның бәрі амалға айналады. Шынында осындай осы біздің ата баба әруақтары әулие арқылы біз жер бетіндегі осы өміріміздің басқарылатын алла тағала соған рұқсат берген, біз дәлелдейтін уақыт келеді. Бірақ сонда да болса мен енді әкімге түсіп келсем біреу мазақ қылды, үш айдан кейін кіресің дейді. Онан кіріп мен оны сайтта жаздым, онан кейін біреу бірінен бірін сілтейді. Алдынан келіп сол туралы жаңағы енді ақырында той тойлап жатыр екен, бір жаңағы маған ішкі саясат бөліміне жіберді бастығы. Ақтөбеде. Иә, ақтөбеде бастығы туған күнін тойлап есіктің алдында тұр. Мен бастықтан қайда десем, маған қараптан қарап өтірік айтады да, жоқ дейді, бастық жоқ бұл жерде дейді. Сөйтіп жүріп ақырында сөйтіп кездесек, бұған дейді енді сіздің айтып жүрген дейді бұл нелеріңізге біздің жағдайымыз келмейді, бюджетте қалмаған деп. Сосын мен енді сол әкімге ақша сұрап келіп тұр. Иә, сол деп мен айттым, бізге сондай осы сендердің бюджеттерің, сендердің алып отқан айлықтарың осы халықтың мына қолының кірімен маңдайын теруге айналайындар. Айтып оны бюджет деген құдай деген сендердің тартып алады ғой, егіннің жартысын күйдіреді, қаншама апаттар жібереді. Оның арты немен аяқты? Соны ойлайсыңдар ма десең, ол туралы ойлатқан жоқ. Ол ақшаны, ол ақпаратқа жауап қой олар. Иә, оны ақшаны елбасы ондай жағдайда барады да, көп шетелге барады да, қарыз алып келеді. Соған не болғанда сеніп алған. Біздің елбасымыз болады да, кез келген жерден ақша алып келеді, біз сосын осылай өмір сүре береміз деген сияқты. Оның бәрі жерден өнеді, оның бәрі құдай береді деген ұғым жоқ. Сонымен мені алдап шығарып салды, мұны сіз оны мына яғни қабылдаған жоқ. Иә, Бердібек Сапарбаевтың дейді сайтына тікелей жаза аласыз деп. Сайтын ашып көрсең өтірік, бәрі жабық тұр. Кейін екінші күн ашқан екен ол, бірақ оның да өзі ешқандай жауап болмады. Бірақ сонымен сөйтіп енді бұның негізгі жұмысы мына аққу сұңқарлар еді, соларды жинастырып ашу керек еді, соны түсіндіру керек еді. Бұлардың бәрі қасты, бәрі өзіміз кереметпіз, бізден артық жаңағы қазір қасиетті жоқ деген сияқты ұғыммен жатып 9 күн жаттым да, сосын маған аян келді. Оны сұрады мен, алла тағала енді мен жата беремін, бұны не істеуім керек? Сонда аян түсті, абат байтақтың басынан барып дұға жасап тілейсің деп, сол жерден бір адамдар ма тілеп тұр екен, үлкен нұр түсіп жатыр екен, сосын дауыс келіп тұр екен. Осымен енді ақтөбе облысына мына ақтөбенің барлық мынау қасиетті ларына сынақ түседі деп. Бірақ ол үшін деп маған алысты көрсетті бір тағы. Екінші бір оның басты ошағы болады деп. Мен бірден түсіндім, абат байтақтың әкесі Асанғайға атамыз. Асанғайға, яғни Қызылордаға келу керек. Сонымен Қызылордаға келдім. Қызылордаға келіп осы енді ол жердегі енді өзім туған жерім ғой, бұрынғы шәкірттеріміз бар, мына екі орданы мына құран дүниеге жалғауға әйтеуір мүмкіндік болды, халыққа түсіндіруге қанша дегенмен әйтеуір сыр елінде бір неге жақын дінге түсінгендер болды. Сонымен менімен бірге жүріп сұлтан деген бір ғалым зерттеуші бар екен, екеуміз жүріп жаңағыдай неден тағы да жүрдік, өттік перлік жүйеден, біріне бірі сілтейді. Сосын ақырында келіп әкімгерлікке енді оны дін істері басқармасы шешеді дейді. Соны дін істің басқармасына кірдік, біздің қалтамызға дейін тексеріп бүкіл телефонымызды алып қалып, онан иә бір жас жігіт бізді ертіп алып келді да, бір бөлмеге кіргізіп қарасаң онда отырған ана жалаңбас отырды, ана дін істерінің басшысы дейді да, компьютерді құшақтап отыр. Енді ананың түріне қарап көрініп тұр да, иә онда жете жоқ, онда не, оған не айтасың? Сонда соншама халықтың ақшасыменен соншама қана сол күзетшілер қойып сол жатқанда, сол оны ақылды күзету керек қой. енді біз қазіргі жағдайда біз білімді күзететін болдық та, бұл не деген масқаралық? Ананың түріне қарап айтқан сөздерінің бәрі келіспейді. Оны енді өзінше бір мен түк білмейтіндей, компьютерден ештеңе хабарым жоқ та, анау жоқ мынау жоқ, ата жолын білмеймін, ондай сайтты оқыған жоқпын деп кәдімгі сөйтіп шығарып салды, қоя ғой деп. Сонымен бұл екінші, бұл да аяқталды. Сонымен Қызылордадан енді бір жақсы не болды, енді сыр бойында мына су апатынан болады. Сосын жаңағы сыр бойында ертең ораза айының алдында мына оразаның кезінде ме мына ұшақ құлайды деді, мына ғарыштық кеме құлайды. Сонан мына у төгіледі, у төгілгеннен кейін халықтан өкпе ауруы пайда болады, өкпелер кішірейеді, өтеген үлкен халық бір жұлымдыққа түседі деген. Мен соны алдын алу керек осыны, оны құдайдан сұрау керек, халықты соған тасаттық жасату керек деген сол мәселе. Осындай мәселелер тағы да ол жерде мынау үштаған деген бар. Үштаған деген бүкіл әлемнің
қазір қарап отырсаң, осы Ақтөбе мен Қызылорда облысы, сосын мынау Алматы әлемнің бір үлкен бір несіне айналатын мүмкіндігі бар да. Туристік дейді ғой, бұл туристік, бұл жерде зираттайтын орын, бұл да туризм ғой енді. Үлкен мынау шипа беретін сол жерде үштаған жерде бар, Нұхтың балдары бар, қамсам япши деген үлкен бір. Ол жерде бұрын Сүлеймен пайғамбар шыны қаласы болған, ол жерде қағба түсу керек, жердің астында гауһар бар екен. Сол мәселенің ең болмаса жолдың бойында не жоқ, бізге ана халыққа біз өзіміз жарнамасын өзіміз берейік. Біз оған ешкімгер ертең орыстар да бүкіл енді қандай шипа суретін, соныменен сол әкімдермен жеке өзім сөйлесіп біз ана аруақтардың аманатын жеткізіп көрдім, ол да бос қалды. Енді әрі қарай енді оны Қорасан атаның басында болдық. Сол Қорасан атаның басында осы Азаттық деген бір радио ма осындай жүргізетін бір не бар екен. Солар алып та өздеріне жарнама жасап, енді анау тұрған мына қағбаны көшірмесі тұр ғой, соны айналдырған дұрыс емес, оны жүгіруге болмайды, онан Аллаға зиян тиеді деп. Яғни сен бұл ана Аллаға серік қосу, Аллаға не деген қосу, Аллаға зиян тигендің ғой. Сонда біз өзіміз Алланың бір кішкентай бір бөлшегі бола тұрып, біз қалай Аллаға зиян тигізе аламыз? Ол жерден емші соныменен енді соны телефон жаңа белгісін алдында хабарластым. Қоңғар деген жігіт екен, айналайын, бұл қаншама ғасырдан келе жатқан біздің ол тарих мұрамыз ғой. Сендер оны тыюға, оған тыйым салуға халық ондай неге кері уағыздауға қандай нелерің бар десем, жоқ бізге дейді, біз дейді екі жақты осындай пікір сұхбат алдық дейді. Бір әуелі сөйлеттік, сосын көрдіңіз ба мешіттің имамы не алдық, ютубқа салдық, сол мешіттің имамы айтты дейді, бұл Аллаға деген бұл серік қосуға жатады, ондай болмайды деп айтты. Сонымен біз тыйым салдық дейді. Көрдіңіз ба қалай бізде надандық деген, сонда бүкіл нәрсені мешіттің бір имам шеше салатын болыпты. Рух деген, жан деген. Сонан кейін мен оны неден осы Құран арқылы рухтарын сұратып, басында жүгіргенде табанда жеті без бар, ана өкпе өріне қалай дем болады, тіптен оны сол жерде кесектің өзін суға емізген, мына тіл мына жүйке жүйелеріне әсер беретініне дейін жазып не қылып. Сол жерде енді сол жерде көп мына емшілер бар, үлкен кісілер бар, олар қызығушылық білдіріп, осындай мүмкін ба деп. иә мүмкін. Біз қазір барлық қазақ елінде 130 аты ошақтан негізгі нұрдан тарайтын әулиенбелердің бәрінің басында паспорттарын жасауға енді сол дайындық жүріп жатыр да. Сол паспорттарын мына қандай жұлдызбен байланысты, адам қандай жүйке жүйесімен байланысты, қандай ем алуға, енді мысалы шетелге осыны бергеннің өзінде әр адам келіп соның хикметіне жолығу керек. Бірақ ол үшін неге? Ол үшін бізге әуелі тазалық керек, рухани. Соның бастарында міндетті түрде дәрет алатын, оны құрбандық сойлатын, зираттайтын осының жағдайды, осының бәрін енді үкімет шешпесе, оны халық қашан шешеді деп отыруға, я болмаса халыққа рұқсат беру керек та. Мінекей қазір біз осындай қазір күсетін ай сайын миллиардтаған ақшадан айырылып қалып отырмыз да. Біз халықты анау бір нені саламыз, астананы көрсетеміз, шақырамыз, жоқ, біз халықты рухани, біз ем шипа елін айналдыруға болады. Құран қазір қазақта тұр деп. Сонымен осы шаруаменен мен Алматыға келдім. Алматыға келдім, Алматыда енді көп ақсұңқылдар бәрі қызығушылық танытты, біз қайттан көрейік Құран үнге жалғанып деп. Оны мен де қарасаң енді бұрынғы бұзылған жүйе мүмкін емес, орданың жағдайы екен басқа емес. Сосын мен бауыржан байбекұлының басқарған мекемесіне бардым тағы да. Енді ол жерде қандай не бар? Бұл жерде үлкен әлемдерде мысалы пайғамбарлық қазір көп сұрап жатыр, қазақта пайғамбар бар ма деп. Осындай бір сұрақтар туып жатыр. Негізі маған хабарласты осы пайғамбар туралы сұрақ қойыңыз деп, сізге өтініш жасады жаңа өзеннен ау деймін. Негізі Құранда жазылған әрбір қауымға өз пайғамбарын жібердім деп. Сонда ана сұрағы былай: қазақта қандай пайғамбар бар? Негізі бар ма қазақтың пайғамбары? Қай жерде жерленген деген сияқты. Енді қара, қазаққа әрбір тілдің мына қаншама жоғалып кеткен тілдер бар, әр тілдер осы пайғамбар арқылы ғана түсіріледі. Тіл бар кезде, өзінің ұлттық тіл бар кезде оның пайғамбары болады. Ол ешқандай бұзылмайтын жаратылыстың заңдылығы ол. Енді оны былай қойған кезде қарап отырсаң, қазір қазақта пайғамбар ма бар ма дейтін кезде, Қиса пайғамбарымыз қазақ жерінде жерленген, Ыбырайым пайғамбарымыз Маңғыстауда жатыр, Ысқақ пайғамбарымыз Маңғыстауда жатыр. Енді пайғамбарларға келетін болсақ, бүкіл еврейлердің атасы Жақып пайғамбарымыз, ол мына Балқашта жатыр. Сосын енді әрі қарай енді бүкіл пайғамбарлардың соның ішіндегі алты алаштан тарайды. Алаш бабамыз, Алтай жүрісінің бәрі осы Алтай жүрісінің Алаш бабамыз, сосын осы Бабырал, Бақанас бәрі кезінде пайғамбар болған
тұлғалар ғой, алашым тұлғалары. Олардың бәрі осы мына есікте жатыр мінекей. Ол қазақ жерінде қазір бүкіл пайғамбарлық жүйенің бар. Енді біздің Мұхаммед пайғамбарымыз өзі айтқан, менім рухым риза болып жатсын, мен мына шапанымды осы сақтардан шыққан бір кісі бар, соған бетіне апарып жабыңдар дегенде, сол Құт пайғамбарымыз Ақтөбеде жатыр мінекей. Енді Құт пайғамбардан үлкен кім бар енді соны? Енді Нұхтың мұлтынан пайда болған Қам, сен Яшби деген пайғамбар емес па? Аялып келгенде үш баласы үшеуі де пайғамбарлықты жалғастырған ғой. Осы соңынан тарайды. Енді оның бәрі Қызылордада жатыр енді. Өйтіп біз талқылай берсек, біз қазақтың өзі пайғамбарлардың мекеніне айналады да. Енді мына Қажы баба қазір Алматыда тұрған. Басында ит жүріп, бұл қабірдің басында оны жекеменшікке айналдырып қойған. Қажы бабаның өзі қазір Мұхаммед пайғамбардан кейінгі екінші дәрежелі пайғамбар. Оның бірақ кім аты қандай екен, біз қазір құпия айтпаймыз, бірақ ертең әлем жұрты, енді оның тағы да бір несі бар. Сол Қажы бабаның басында тағы Ысық атамыз жатыр, сосын Құзын сауға Зейнеп анамыз жатыр. Құзын сауға Зейнеп анамыз деген осы Матраси деген, осы мына орыстардың бір христиандардың анасы. Матраси дейді. Енді бұлардың бәрін қазір бұрынң бәрі енді айтқан, бұның бәрі өйткені білімді қауым, осы тарихшылар болсын, діншілер болсын, мына Құдайдан белгі алу дейді, әулиелердің белгімен тілдесу деген бәрі мүлде жалғанға шығарып жібергенде, оны қарапайым халық анықтайды да ертең. Біздің мақсатымыз осындай деп қою, сосын оны осы қасиеттілерге, жүз көріккел қасиетті адам соны біз өзі дәлелдейтін болса, белгі алдым, аян көрдім дейтін болса, соның арты не керек енді? Халық өзі соған сол мұғжизасына, сол несіне жолығатын болады, хикметіне. Осындай мақсаттармен қазіргі енді ел билігіміз енді осындай перілік жүйе, ешқандай таңғалуға болмайды. Енді осыған байланысты қазір мен Құдайдың да үкімдері түсіп жатыр, соған байланысты ертең 200-де тағда бір үкім шығуы мүмкін. Қалайда біз ата дәстүрге жақындатпау үшін мына кезінде осы елбасымызға ескерту өтсе, сол кезде елбасымыз алды да осы мына ненің Керей хан мен Жәнібек сұлтанның осы қазақтың қандығын тойлап өтті, осылардың бәрі бір не болып кетті, кәдімгі концертпен ойын сауық қойды деген сонымен аяқталды ғой. Сол концерт ойын біреуі мен тауға жүгірдім дейді соның құрметіне, біреуі мен не қылдым, мен бір бокстан жеңдім дейді, оның бәрі не керегі бар аурақтарға? Біздің бір осындай дүниелік ісіміздің түкедегі бір тиын, көк тиын ғана қажет жоқ та, тылсым дүниеге. Біздің тылсым дүниеге сол еске алып, құран оқып, құрбан шалып, соны ас берген, ол әлде қайда жақсы болады да. Сен ап жап тұрғаның да қажет жоқ, оны мақтанғаның, күрескенің де қажет жоқ. Осында енді сол кезде мысалы ел биліктен бізде айтты, ел биліктен Керей хан бабамыз бұл қаражат болып неғын кезде басын көтеруге болатын еді. Осы неден бәйтеректен 303 шақырым жерде жатты Жәнібек сұлтан Керей хан адамтауға болады. Иә жоқ, екеуі екі жерде, екі неде басында белгілері бар табылатын. Сосын әр ауылға әкіметтен бөлетін болса, құрбандық шалатын болса, жетім жесірлерге садақа беретін болса, солай атқару керек еді да. Міне қазақтың осы неған мына ойын концерт емес, мына кәдімгі бір еске алуменен, сондай жетім жесірлерге бір сыйлықтар беруменен, халыққа осындай құрбандық, әр үйде әрқайсысы өз бетінше сол Керей хан бабамыз, Жәнібек бабаларымызға, сол аталарымызға құран бағыштатқан да өздері. Құдай бұл әлде қайда біз қазақ жетінде бір тазаруға, неге бір үлкен бір қадам басталады.